Шарық, құрметті ханымдар мен мырзалар. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Мы рады приветствовать вас, уважаемые гости, на фестивале культур народов Евразес и фестивале искусств государств-членов Шанхайской организации сотрудничества. 亲爱的女士们、先生们，大家晚上好！尊敬的欧亚经济共同和上海合作组织成员国艺术节来宾们，欢迎你们！ Құттықтау үшін сөз Қазақстан Республикасының мәдениет министрі Мұхтар Абрарұлы Құлмұхамет Мырзаға беріледі. Қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар, қадірменді әріптестер, Қазақ елінің ел ордасы Астана қаласына қош келдіңіздер дейміз. Біздің халқымызда бір тамаша қанат сөз бар. Екі тойың қабат келсін, екі дүниең абат болсын деген. Бүгін біздің екі тойымыз қатар келіп отыр. Өйткені Шанхай ынтымақтастығы ұйымының аясындағы алты мәдениет министрі және Евразия экономикалық қауымдастығының аясындағы төрт мәдениет министрі барымыз бас қосып бүгін кездесу өткіздік. Мінекей сол кездесудің нәтижесі ретінде осы екі үлкен халықаралық ұйымның өнер фестивалін сіздердің алдарыңызға шығарып отырмыз. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые коллеги. Стало уже доброй традицией проведения фестивалей народов Шанхайской организации сотрудничества. Сегодня у нас двойной праздник, потому что мы проводим два фестиваля. Фестиваль искусств Шанхайской организации сотрудничества, а также Евразийского экономического сообщества. Это еще раз доказывает ту истину, что культура больше всех сближает народы и государства. Поэтому от имени всех министров культуры этих двух крупнейших международных организаций я желаю успехов и удачи всем участникам этого фестиваля. Рахмет! Біздің мемлекетіміздің Евразиялық континенті елдерімен үнем ақпарат алмасуы, мәдениет саласында екі жақты және көп жақты байланыстарды әрі қарай дамытуы еліміздің нығаюында ереуіл жетістіктерге алып келді. На наш праздник дружбы собрались замечательные друзья, представители стран-участниц Шанхайской организации сотрудничества. Открывают наш концерт посланцы Российской Федерации.